Тараз мыңжылдықтар қаласы. Өткенге үңілсек, Тараздың алғашқы тасы сонау Сақ пен Үйсін тайпаларының өмір сүрген дәуірінде қаланған. Жамбыл облысының орталығы саналатын Көпесөр қаласының кескін келбеті 85 жылда жандана түскені анық. Кезіндегі атақты көк базардың көне Таразға айналғаны да осы уақытқа енеді. Өткенмен бүгінгіні байланыстыратын біздің қала жайлы әріптесім Назерке Тазабаева тарқатсын. Тараз қаласы ежелден бері шығыс пен батысты бір арнаға тоғыстырған ірі саяси стратегиялық орталық. Еліміздің оңтүстік бөлігінде орналасқан Жамбыл жерінің бас қаласы. Бүгінде халық саны 500 мыңға жуықтайды. Мыңжылдықтар шаһарының тарихы терең, табиғаты әсем. Ал тәуелсіздік жылдары оның кескін келбеті одан әрмен көркейе түскені рас. Ендеше туған өлкенің өткені мен бүгінін бірге саралайық. 20-шы ғасырда кірпіші қаланған көкбазар орнына салынған көне Тараз қазірде келуші туристерді таңдандырады. Ал археологиялық қазба кезінде көлемді дүниелер табылған ашық аспан астындағы музейдің өз айтары бар. Жарқын бояулар мен әдемі келбеті кескінделген саябақтары өткен мен бүгінгіні сабақтастыратын тек тұрмасы барлығы да Тараз жерінің символы саналады. 90-шы жылдардағы толқынды кезеңде Жамбыл болып келген аймаққа 1997 жылы тарихи атауы қайта Ал 2000 жылдық мерейтойды атап өту шаһар үшін алғашқы үлкен өзгерістерге жол ашты дейді қаланың көркею кезеңінде қызмет атқарған Рахманқұл Байталиев. 2000 жылдығын тойлау әсер етті осы ғасырымыздың басында. Сол кезде де біздің қаламызды абаттандыруға, қаламызды әсемдеуге үлкен қаржылар бөлініп, көп нәрселер қайта түзеліп, қаламыз бір түлеп қалған еді. Қаламыздың өзіне тән, өзінің тарихына тән нысандар бой көтерді. Оған мен қосар едім, осы қазіргі Шахристан дейміз, былайша айтқанда көне Тараз комплексінің екінші бір жалғасуы өзінің зор әсерін тигізді. 2010 жылдардан бастап үлкен құрылыс саласына көп инвестиция тартылды дағы, біздің қаламыз жылдан жылға өзінің жаңағыдай көрікті жерлері пайда болып өсіп келе жатыр. Мәселен, бұған тағы бір жаңағы бір негіз болған 2015 жылғы біз Қазақ хандығының 550 жылдығы атты іс-шара өтті, бұл республикалық деңгейде. Мынау Қазақ хандығы мемориалдық комплекс ашылды және мынау біздің Тараз қаласындағы былай орысшалап айтқанда имиджевый объектілер дейміз. Сол сияқты мынау Тараз арена, басқа да нысандар бой көтеріп, қала өзінің жаңағыдай басқа туристтіктер болсын, болмаса қалаға келген қонақтар болсын, солардың көз тартып, соларға жаңағыдай сүйсінетін нысандар пайда бола бастады. Шаһардың ажары алдағы уақытта ашыла түсетіні анық. Біріншіден аумағы кеңейеді, яғни 11,755 гектарға ұлғаяды. Жалпы ауданы 30,542 гектарды құрайды. Қала екі аумаққа оңтүстік және солтүстік болып бөлінеді. Жоба жүзеге асқанда Таразда сәйкесінше бір қала екі аудан әкімі болады. Сонда көне шаһардағы әлеуметтік мәселелерді шешу де жеңілдейді деген ой басым. Жобалау жұмыстарының орындалу барысының жоспарлы кезеңі 2040 жыл. Назерке Тазабаева, Асылжан Шымкент, Руслан Сандыбаев, Айқын Ақпарат.